Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қазіргі замандағы Үндістан. Үндістан бұл оңтүстік Азияда орналасқан мемлекет, халқын саны жағынан қазір екінші орында болғанымен, болашақта бірінші орынға шығады деген қазіргі зерттеушілердің пікірі бар. Қазіргі Үндістанның құрамында 25 штат пен 7 одақтас аумақ кірген, астанасы Дели қаласы, халқының саны бойынша да, жер көлемі бойынша да алып ел болып табылады. Экономикалық, географиялық жағдайы оның шаруашылығының дамуына қолайлығымен ерекшеленеді. Елдің оңтүстігін жанай өтетін жерорта теңізінен Қызыл теңіз арқылы Тынық мұхитқа барлық теңіз жолдары елді Үнді мұхитының жағалауында орналасқан мемлекеттермен және Австралиямен байланыстырып тұрады. Үндістан бізге мәлім, бірнеше ғасыр бойы Ұлыбританияның отары болды. 1947 жылы екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Үндістан тәуелсіздігін алады. Осының нәтижеде Үндістан мен осы тәуелсіздік алғаннан кейін бір мәселе туындайды. Бұл Үндістан мен Пакистан арасында аумақтық мәселелер. Яғни бұл әлі күнге дейін шешілмеген мәселелер болып табылады. Өйткені Үндістан аумағының біраз бөлігі сол Пакистанға беріліп, Пакистан мемлекетінің пайда болуымен байланысты. Ал енді Үндістан мен Қытай Халық Республикасы арасында шекара жолы қиын, бұл негізінен Гималай жоталары бойынша өтеді. Міне осы таулы аймаққа байланысты Қытай мен шекаралық мәселелер бар. Үндістан республикасы 1947 жылы 15 тамызда Ұлыбританиядан тәуелсіздігін алып республика етіп жариялайды. Ел экономикасы негізгі секторы бұл ұлттық өнімнің 30% құрайды. Егіс көлемінің 80%-на жуығы азық-түлік дақылдары бұл күріш, бидай, тары, бұршақ өсіріледі. Күріш дақылы негізінен теңіз маңы ойпаттарында өсіріледі. Ал техникалық дақылдардан мақта, қант қамысы, майлы өсімдіктер өсіріледі. Бізге белгілі, Үндістан осы әлі күнге дейін мақта өндірісі бойынша жоғарғы алғашқы елдердің қатарына кіріп келе жатыр. Мысалы, ағылшын және отарлауының бір ерекшелігі, ағылшын отарлауы ағылшын территориясының жалпы Англияның Ұлыбританиядан алыс болып орналасуы Үндістанда жергілікті жерде өнеркәсіп орындарын салуын алып келді. Бұл нәтижеде тәуелсіздік алып шыққан Үндістанның өнеркәсіптік жағынан экономикасының көтерілуіне қалайда болғанмен мол мүмкіндік берді. Оның қасында, мысалға, Ресей, Орта Азия елдерін отарлаған кезде, оны шикізаттық банзыға айналдыруы қазіргі күні осы Орта Азия елдерінің, қазіргі Орталық Азия елдерінің дамуында, экономикалық дамуының артта қалушылығы міне осымен сипатталады. Негізінен мақта деканда өсіріледі, ал Қытай, Үндістан бізге мәлім, негізінен экспортқа шай шығарады, сонымен де олар танымал және экономикасы осы шай экспорт арқылы дамып отыр. Бұл сала негізінен солтүстік батыс бөлігіне қарай қой шаруашылығы дамыса, ал енді шай Гималайдың негізгі бөктерінде өсіріледі. Сонымен қатар құс шаруашылығы дамыған. Үндістанның парламенттік республика болып табылады. Бұл жерде палата жоғарғы және екі төменгі палатадан тұрады. Президент 5 жылға сайланады. Бұл федеративтік республика және бірнеше штат жаңағы 6 одақтас жаңағы территориядан тұруына байланысты. Үндістанның қазіргі саясаты әлемде беделін нығайтып, әлемдік державаға айналу, экономикалық тәуелсіздікке қол жеткізу, өзін қорғауды қамтамасыз ету, яғни ешқандай қақтығысқа түспеу, одан кейін 4-ші оңтүстік континентте, шығыс континентте бейбітшілік пен даму аймағын құру, одан кейін басқа көршілес мемлекеттердің де өзінің де құндылықтарын сыйлау. Назарларыңызға рахмет.